құрметті көрермен, Астанада сағат 7:00 бас ақпараттық арна өз жұмысын бастайды. Студиядан Динара Кунафина. Еуропаның ең биік шыңы, әйгілі Эльбрус шыңында адай күйі күмбірледі. Астаналық Әлібек Қайырбек шырқау шыңға домбырасын арқалап шыққан 26 жастағы жігіт Эльбрустың басына бір апта жүріп жеткенін айтады. Асқақ арманын орындауға бекінген әуесқой спортшы биікке жай шықпай қара шанақтан күй төгілді. Қазақ екеніне мақтанды. Әлібек альпинист қана емес, музыкамен де әуестенеді. Өзі Құрманғазының адайын әлемге танытқым келеді дейді. Домбыраны бұндай биіктікке көтеру үшін бұл оңай нәрсе емес, өйткені домбыра өте жеңіл болғандығымен ол сынып қалуы да мүмкін, әртүрлі жағдайларда болып қалуы мүмкін. Сол себептен домбыраны жақсы қаптап, жаңа рюкзагыма салып, 10 сағаттық жолда қатты сынып тон қалмасын деп жылы орап салып қойған. Біздің осындай аспабымыз киелі домбыра бар екендігін таныстырып, жаңаға біздің күйімізді орындап, әлемге паш етіп таныстырған жөн болған болады. Ресейде қазақтың ұлттық киімін киген қуыршақтарға сұраныс көп. Мұндай ойыншықтар осы елдегі Киров қаласындағы фабрикадан шығады. Кәсіпорын қуыршақтың 400 түрін жасайды. Солардың 30-ға жуығы қазақтың ұлттық киіміндегі ойыншықтар. Жақында суретшілер жаңа дизайн ойластырған, енді фабрика өкілдері қызығушылық танытқандар саны одан да арта түсетініне сенімді. Других народов. Біз өзге ұлттардың қуыршақтарында жасап шығарамыз, олардың киімдерін, түрлерін, материалдарын өзгертіп, жаңартып отырамыз. Бүгінде этно топтамасына әсіресе балабақшаларда сұраныс жоғары. Өйткені онда халықтар достастығын нығайту, өзге елдермен танысу бағдарламалар бар. Балалар үшін қуыршақтарға қарап, өзге ұлттардың мәдениетімен, салт-дәстүрмен танысу әлдеқайда қызығырақ өтеді. Оқулық көп, оқу сапасы қандай? Мектепте орын жетпей жатқанда сабақты көбейткеніміз қалай? Алдағы бірер жылда шамадан тыс оқытатын пәндер санын азайтамыз. Бұл мәселе педагогтердің тамыз саммитінде көтерілді. Мәселен, елдегі мектептерде оқытылатын пәндер саны Қытай, Жапония сынды елдердегі бағдарламадан 2,5 есе артық екен. Сөйтіп оқу бағдарламасына қашан өзгерсінеді? Оны тілшіміз Нұрғанат Қанапиядан білейік. Мектептің оқу бағдарламасындағы кейбір пәндер келешекте болмайды. Бұл туралы премьер-министрінің орынбасары Тамара Дүйсенова мұғалімдер бас қосқан тамыз саммитінде айтты. Вице-премьердің айтуынша, мектепте оқытылатын пәндер саны көбейіп кетті. Соңғы жылдары біз пәндер санын көбейтіп жібердік. Жаңа пәндер қаржылық сауаттылық, бизнес жүргізу, дін тану тағы да басқа бағыттарды қамтып отыр. Ал әлемдік деңгейде керісінше пәндерді кіріктіріп оқыту, вариативно дейміз ғой, оқушылардың мүмкіндіктерін дамытатын негізгі пәндерді оқыту бірінші кезекте қарастырылмақта. Қазір химия, биология, география сынды пәндер 578 сағат оқытылады. Ал Жапония, Оңтүстік Корея сияқты дамыған елдерде бірнеше пән біріктіріліп, 324 сағат берілген. Алайда халықаралық зерттеу ол елдердегі оқушылардың білім деңгейі жоғары екенін көрсетті. Жаңағы айтып отырған мемлекеттерде көп жағдайда пәндер интеграцияланған, яғни қысқартылған сандары біріктірілген. 4-тен 6 пәнге дейін болатын болса, бізде Қазақстанда тіпті жоғарғы мынау 8-9 сыныптарда 15-16 пәнге дейін оқытылады екен. Яғни 2,5 есе көп. Бұл деген жаңағы мектеп оқушысына өте күш түсіретіндігі сөзсіз ғой. 8 жыл бұрын отандық білім беру жүйесі жаңа бағдарламаға көшті. Сол уақытта бірнеше пән біріктірілді. 5-9 сыныпта бұрын былай өздеріңіз оқыған кезде еңбек деген пәні болды, еңбекке баулу деген, және бейнелі өнері деген пән болды, содан кейін жаңа сызу деген жеке пәндер болды. Мына жаңартылған мазмұндағы бағдарламалы 2016 жылдан бастап бұл пәндер кіріктірілген көркем еңбек пәні болып оқытылып келе жатыр. Өзін өзі тану ол 2022 жылы ол алынып тасталды. Сол пәннің ішіндегі айтылған мазмұны барлық басқа пәндердің мазмұнына кіріктіріліп отыр. Маманның айтуынша, бұл үлкен жұмыстың басы. Алдағы 2 жылда оқытылатын пәндер тізімі сарапшылардың қатысуымен анықталады. Яғни 2026 жылы оқу бағдарламасындағы бірнеше пән болмауы мүмкін. Нұрқанат Қанапия, Абдулхамит Бөлекбаев, 24 кезет.
Мектептегі әлім жетті қалыпты жағдайға айналып барады. Тіпті дамыған ақыштың өзінде баланы ұрып оқытатындар бар. Енді мұндағы Иллинойс штатында биылдан бастап мектепте оқушыларды ұрып соғуға тыйым салынады. Заң келер жылдың қаңтарынан бастап күшіне енеді. Сөйтіп Иллинойс штаты ақышта балаларды ұрмай оқытатын 5-ші штат болмақ. Ал өзге штаттардағы білім мекемелеріндегі жағдай қалай? Әріптесім Фариза Жанғанаевадан білейік, шартарап айтарында айтып беруге дайын тұр. Сөйтіп Фариза, сөз кезегі өзіңізде, заң жүйесі қандай заң жазасы қолданылмақ? Қайратан Динара, жалпы ЮНИСЕФ балалар қорының зерттеуіне сүйенсек, дүние жүзінде осы ересектер тарапынан қатыгездік, зорлық, зомбылық көріп жүрген балалардың саны миллионнан асады. Баланы ұрып соғуға халықаралық деңгейде тыйым салынған, алайда бұған бағынбайтын елдер көп. Бұл жөнінде шартарап айдарында айтамын. Ақшта баланы ұрып соғу жазалаудың кең тараған түрі. Балаларды жазалауға тыйым салу туралы федералды заң жоқ дегенмен 31 штатта тыйым салу актілері бар. Ал 17 штатта балаларды жазалау қалыпты жайт. Колумбия университеті жүргізілген зерттеу нәтижелері ересектерден зәбір көрген балалардың когнитивті дамуында болашақта қиындықтар туындайтын көрсетті. Әкелердің 30%-ға жуығы, ал аналардың 50%-ы балаларын 5 жас шамасында ұрғандарын айтқан. 5 жасында әке шешесінен таяқ жеген балалар 9 жасында сөздік қорын тексеруге арналған тестілер тапсырғанда қатты қиналады. Оған қоса құрдастармен салыстырғанда бұл балаларда эмоция күштірек. Біздің бағалауымыз бойынша әрбір екінші америкалық бала әлімжеттікке ұшырайды. Бұл жағдай көбіне білімі, әлеуметтік экономикалық жағдайы төмен отбасыларда кездеседі. Ұру сол сәтте мінез қылықты өзгерте алады, бірақ бұл ұзақ мерзімді перспективада пайдасыз. Біріккен ұлттар ұйымының 1989 жылы қабылдаған бала құқығы туралы конвенциясы бар. Онда ата-аналардың немесе басқа қамқоршылардың балаларға физикалық зорлық-зомбылық жасауына тыйым салынған. Бұл құжатты ақш пен Сомалиден басқа біріккен ұлттар ұйымының барлық мүшелері бекті. 21 ғасырдың басында 100-ден астам ел мектептерде балаларға дене жазасына тыйым салды. Польша 1783 жылы оқушыларға қатысты жазалау шараларынан бас тартты. Артынша Нидерланд, Италия, Швеция, Германия, Испания, Грекия балаларды ұрып соғуға заңмен тыйым салды. Ақш пен қоса әлемнің 62 елінде мектепте оқушыны ұрып оқытады. Бұл 793 миллион бала мұғалімнен таяқ жейді деген сөз. Мәселен, Сингапурде тәртіпке бағынбаған оқушыны үкімет тарапынан жазалау бар. Мұғалімі емес, оқу орнының басшысы ресми түрде оқушыны теріс қылығы үшін бөксеге дейін қамшымен алтыра тұрады. Бұлай жазалау Үндістанда да бар. Ал Оңтүстік Кореяда оқушыларды таяқпен тәрбиелеуге рұқсат беріп қана қоймай, оны қалай және қаншалықты жақсы ұру керектігін үйретеді. Диаметрі 1,5 сантиметрден аспайтын таяқшамен 10 рет бөкседен жамбасынан ұрады. Ұл ма қыз ба қарамайды. Ал Малайзияда көбіне ұл балалар тәртіп бұзған үшін таяқ жейді. Сондай-ақ Египет, Сирия сияқты таяу шығыс елдерінде де бұл жағдай қалыпты. Кішігірім стресс алған адамның ағзасы стресс салдарынан 10 күнде айығады. Ал балада ол 3 аптадан артық уақытқа созылады. Яғни балаға бір рет айқайлап ұрысудың салдарын бала ағзасы үшін 3 апта бойы арқалап жүреді. Тіпті өмір бойына ұласуы мүмкін. Бала күнгі жағдайлардың ересек өмірге қатты әсер ететіні содан. Ресми мәліметке сәйкес, жыл сайын шамамен 115 миллион бала мектепте физикалық, психологиялық және жыныстық зорлық-зомбылыққа ұшырайды. Үнемі ұрып соғу арқылы тәрбиеленген бала өз қатарластарынан физикалық және әлеуметтік тұрғыда кешетіледі дейді мамандар. Психоэмоционалдық қысым салдарынан баланың ұйқысы бұзылып тәбеті қашады. Тіпті тілінде мүкістік пайда болуы мүмкін. Есте сақтау қабілеті төмендеп, жасына лайық қызығушылық азаяды. Мысалы, басқа балалармен бірігіп ойнауға зауқы соқпауы мүмкін. Бала бойындағы осындай күйзеліс ұлғая келе, мінез ерекшелігіне қарай агрессиялық әрекеттерге әкелуі мүмкін. Балалардың өмір сапасын жақсарту келешекке пілі, сондықтан бала құқығын қорғау мәселесі қашанда өзекті бола бермек. Мендегі ақпарат осы. Рахмет, Фариза. Я, бала тәрбиелеу бұл жауапты. Солардың қауіпсіздігін сақтау, олардың білім алуына қолайлы жағдай жасау біздің ортақ парызымыз деп тілейік. Ақпаратымызға рахмет, біз жалғастырамыз.
Шетелден бірер ақпар, Каирде Газа секторында оғатуды тоқтату бойынша келіссөздер жалғасып жатыр. Бірақ сарапшылар ілгерілеу байқалмайтынын айтады. Өйткені Израиль тарапы Газа мен Египет шекарасында бақылауды сақтап қалуды талап етуде. Бұған Хамас өкілдері көнбей отыр. Таяу шығыстағы бейбіт бітім туралы келіссөздер жүргізуге Катар, Египет пен ақш арағайындықты айтуда. Бұған дейін бірнеше рет кездесу өтті. Аталған елдердің өкілдері бұл жолы жанжалдасушы қос тараптың да көңілінен шығатын ұсыныс дайындағандарын айтқан еді. Түркияда нөсер соңы тасқынға ұласып, екі адам опат болды. Әсіресе елдің солтүстігіндегі Самсун қаласында жағдай қиын. Шаһар көшелерін су басып, көліктер зақымданған. Табиғат апаты салдарынан кейбір ауданға қатынау қиындап, мамандар мыңнан аса адамды эвакуациялады. Түркия бойынша 11 провинцияда күн райына байланысты ескерту жарияланды. Ел жаңалықтарына оралайық. Жаңа оқу жылы қарсаңында Астанаға баратын уралдық студенттер мен олардың ата-аналары пойызға билет таппай отыр. Өйткені биыл елордаға жүретін екі бірдей тальго пойызы қысқарып қалған. Енді амал құрыған жолаушылар қымбат болса да ұшаққа мінуге не Алматы Астана қалаларына таксимен қатынауға мәжбүр. Әріптесім Ерденбек Жылқайдарұлы әңгімелейді. 5 детских, 3 взрослых. Билет нет. Ішкі туризммен айналысатын Айболат Құрымбаев Бурабайға оралдық өрендерді апарғысы келеді. Алайда теміржол бекетінің табалдырығын тоздырған айдан асты алғаны бір жауап. Амалы құрған кәсіпкер енді бір вагонды тұтас жалдауға өтініш жазыпты. Берген кеңесі вагон алу керек деп, вагонға тапсырыс беріңіз деп, қазіргі уақытта вагонға тапсырыс беріп отыр. Мен апаратын 10 адам. А вагон купейный ол 36 адам. Ол деген нонсенс енді. Мүлдем ешқандай варианттар жоқ деген сияқты. Енді білмеймін, енді егер енді мен түсінем, егер деген мысалы пойызға билет болмаған жағдайда енді жергілікті билік немесе басқарма автобус ұйымдастыру керек, немесе қосымша вагондарды шығаруды ол өздері бас ауырту керек. Жаз кезінде билет тапшылығы бұрында болатын, ал биыл Алматы Астана қалаларына шойын жолмен қатынау тіпті қиындап кетті. Билеттер сатылымға ай жарым бұрын шығады, сол сәтінде жоқ болады. Тұрғындар 2-3 мың шақырымға өз көліктермен немесе таксимен кетуге мәжбүр. Есть большая проблема. Қатынас үлкен проблема. Пойызға билет жоқ. Астана немесе Алматыға жету үшін Атырау не Ақтөбеге барып ұшаққа міну керек. Ол қалаларда ұшақ бағасы бізден әжептәуір арзан. Жолдың жайы анау. Ақтөбеден әрі қарай шұрық тесік. Аяқ бассаң авария. Нөмір 57-ші Орал Астана пойызы жұп күндері жолға шығады. Бұрын оған қосымша күнара Астанаға тальго болатын. Орал Алматы тальго пойызы бір күн Қызылорда, бір күн Астанамен жүретін. Соңғы екеуін биыл алып тастапты. Көлік министрлігіне хаттар жазып, халықтың мұң мұқтажын жеткіздік. Орал Астана пойызы бізде күнара жүреді. Сол күнара жүретін пойызды күнде жүргізуге соған қосымша субсидия бөлу жөнінде хаттар жолданды. Бірақ ол біздің ұсыныстарымыз қолдау таппады. Біз материал дайындап жатқанда белгілі болғаны, 42-тің 19-нан бастап Оралға Астанадан тальго пойызы шықпақ. Алайда бұл жаңалық жайық жұртшылығын қуанта қоймады. Өйткені нағыз барыс келістің қызғаншағы артта қалды. Әрі нөмірі 81-82 пойыз бұрын Қостанайға жүрсе, маусымнан бастап маршруты Ақтөбеге ұзарған екен. Енді Оралға дейін келмек. Сонда үш өңірдің қажеттілігін бір пойыз жаба қоюы екі талай, дейді мамандар. 8 депутаттық сауал жолдағанбыз. Бұл үкіметке, министрлікке, КТЖ-ға, біздің парламенттің сенат және мәжіліс депутаттарына. Енді соның нәтижесі болар деп ойлаймыз. Бұл қосымша пойызда негізгі жеткіліксіз бізге. Енді министрліктің баяндауынша 25-ші жылы біздің облысқа жаңа вагондар берілетін болды. Сонымен қатар қосымша жазғайларында қосымша тағы да бізге бәрбір жаңадан составтар керек болды. Ол теміржол қатынасы бойынша. Сонымен қатар Оралға әуе қатынасы мәселесі де әлі толық шешімін тапқан жоқ. Депутаттардың былтырғы талабынан кейін Астанаға рейс саны аптасына 10-нан 14-ке, Алматыға 13-тен 19-ға көбейген. Бірақ ол әлі де жеткіліксіз. Көршілес Атыраумен салыстырғанда Оралда рейс саны 40%-ке аз, ал билет бағасы 25-30%-ке қымбат, дейді депутаттар. Батыс Қазақстан облысынан Ерденбек Жылқайдарұлы, Ербол Мендалиев, Эльдар Аюпов, 24 кезет. Атырау жылу беру маусымына дайындалып жатыр. Биыл облыс орталығында 27 шақырым жылу құбыры жаңартылады. Бүгінде жұмыстың тең жартысы аяқталды. Алдыңғы жылдары сыр берген жылу беру нысандары да қалпына келеді. Жалпы 7,4 миллиард теңгеге жылу жүйелері жөнделіп, көмір мен сұйық отын сатып алынбақ.
Сергей Залатницын жетекшілік ететін құбыр жөндеушілеу бригадасы жайық өзен арқылы өтетін магистралдық құбырдың жарамсыз бөліктерін ауыстыру үстінде. Жалпы қазір қала бойынша осында 17 учаскеде құбыр ауыстыру жұмыстары жалғасуда. На данном участке производится замена установка порта. Бұл учаскеде магистралдық жылу жүйесін ауыстырып жатырмыз. Ол қаланың оңтүстік бөлігіне жылу жеткізуге арналған негізгі желі. Осы құбыр арқылы арғы беттегі 21 жылу бекетіне барады. Әрі қарай барлық тұрғын үйлер қамтамасыз етіледі. Жылу маусымына дайындық жұмыстарымен Атырау жылу жүйелері компаниясы және қалалық тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы мекемесі айналысады. Олар өздеріне белгіленіп берілген учаскелердегі жылу нысандарына жауап береді. На балансе предприятия. Біздің балансымызда 55 жылу бекеті, 2 жылу станциясы бар. Осы нысандардағы жөндеу жұмыстары қазір 83%-ға аяқтала келді. 42 айында орталық магистралдық жылу жүйесін сынақтан өткіземіз. Сосын 1 қазанда перзентханалар мен балабақшаларға жылу беруді бастаймыз. Алдыңғы жылдары облыс орталығындағы Нұрсай ақшам ауданы қыс айында жылусыз қалып тұрғындар әбігерге түскен болатын. Биыл жергілікті билік осы олқылықтың орнын толтыруға кіріскен. Соның ішінде Нұрсай мөлтек ауданында 13 жылу қазандығын ауыстыру жұмыстары жүргізіліп жатыр. 2 жылу қазандығы ауысты, 3-ші ауыстыру жұмыстары жалғасып жатыр. Енді ғана 8-ін ауыстырамыз. Сонымен қатар Атырау қаласында 9 канализационный насосный станцияны жаңғырту жұмыстары жүргізіліп жатыр. Жалпы жылу маусымына биыл жұмыстар жалғастырылып жатыр. Биыл республикалық және жергілікті бюджеттен жылу маусымына 7-4 миллиард теңге қаралған болатын. Ол қаражатқа жылу нысандары мен электр желілері жөнделіп, әзірге қажеттілігіне қарай 24 тонна көмір мен 10 тонна сұйық отын сатып алынды. Арыстанбек Кенже, Айбек Байзақов, Амантай Матенов, 24 кезет, Атырау. Жамбыл облысында 36 мектептің құрылысы жүріп жатыр. Жетеуі жайлы мектеп жобасы аясында бой көтереді. Нәтижесінде орын тапшылығы, апатты және 3 ауысымдық мектеп мәселесі түбегейлі шешіледі. Жалпы құрылысқа 70 миллиард теңге қарастырылған. Сөйтіп биыл неше білім ошағы пайдалануға беріледі. Оны тілшіміз Руслан Нұрланұлы баяндасын. Жаңа білім ошақтарының бірі Байзақ ауданына қарасты Сарыкемер ауылында салынды. Жайлы мектеп ұлттық жобасы аясында қолға алынған 3 қабатты мектептің құрылысы аяқталған. Құрылысқа 90% отандық материалдар пайдаланылған. Жаңа оқу жылына дейін тапсырып үлгереміз дейді мердігер мекеме өкілі. Қазіргі уақытта біз 97-98%-ға жұмысымыз аяқталып жатыр. Қазіргі мына жиһаздар мен жабдықтарды орнатылу жұмыстары жүріп жатыр. Және далада сыртқы жұмыстардан абаттандыру жұмыстары қазір жүргізіліп жатыр. Жоспарға сәйкес 30 тамызға қарай біз толық жұмыстарды бәрін аяқтап өз уақытына өткіземіз. Құрылыс басында барлығы 200 жұмысшы еңбек етуде. Әктеу сырлау жұмыстары бірер күнде бітеді. Құрылыс сапасы техникалық қадағалау мамандарының жіті назарында. Сначала строительство где-то. Құрылыс басталғаннан бері 30 кемшілік анықталып, дер кезінде түзетілді. Кішігірім қателіктер тез арада дұрысталды. Ал үлкен қателік табылса, оны түзетуге уақыт беріп отырдық. Егер оны жөндемесе, өзге жұмыстарында қабылдамадық. Жамбыл облысы бойынша 7 жайлы мектеп салынып жатыр. Олардың жабдықталу деңгейі өзге мектептерге қарағанда 20%-ға жоғары. Мысалы, мұндағы әр кабинет интерактивті тақтамен қамтылады. Оқушылардың демалыс орны, 2 бірдей спорт залы бар. Өңірде тағы бірнеше типті жай мектептер де салынып жатыр, дейді сала басшылары. Местным исполнительным органами. Жергілікті атқарушы органдардың бақылауымен өңірдегі 29 нысанда құрылыс жүруде. Соның ішінде 14 мектеп жаңадан салынып жатыр. Қалғанында қосымша ғимараттар ғана қосылады. 2024 жылға 21 миллиард теңгеден астам қаражат бөлінген. 9 нысан жергілікті бюджет есебінен, 8-і бөлім нысанын дамыту қорынан. Қалған 12-сі ауыл ел бесігі республикалық бағдарламасы аясында салынуда. Биыл облыста 18 мектеп пайдалануға беріледі. Соның 6-уы жайлы мектеп. Қалған құрылыстарды келер жылы аяқтау жоспарда. Нәтижесінде оқушы орнының жетіспеушілігі, апатты және 3 ауысымдық мектеп мәселесі түбегейлі шешіледі. Руслан Нұрланұлы, Бақытжан Бапаев, Елдар Байділда, Тараз, 24 кезет. Оқулық көп, оқу сапасы қандай? Мектепте орын жетпей жатқанда сабақты көбейткеніміз қалай? Алдағы бірер жылда шамадан тыс оқытатын пәндер санын азайтамыз. Бұл мәселе педагогтердің тамыз саммитінде көтерілді. Мәселен, елдегі мектептерде оқытылатын пәндер саны Қытай, Жапония сынды елдердегі бағдарламадан 2,5 есе артық екен. Сөйтіп оқу бағдарламасына қашан өзгеріс енеді? Оны тілшіміз Нұрғанат Қанапиядан білейік. Мектептің оқу бағдарламасындағы кейбір пәндер келешекте болмайды. Бұл туралы премьер-министрінің орынбасары Тамара Дүйсенова мұғалімдер бас қосқан тамыз саммитінде айтты. Вице-премьердің айтуынша, мектепте оқытылатын пәндер саны көбейіп кетті. Соңғы жылдары біз пәндер санын көбейтіп жібердік.
жаңа пәндер қаржылық сауаттылық, бизнес жүргізу, дін тану тағы да басқа бағыттарды қамтып отыр. Ал әлемдік деңгейде керісінше пәндерді кіріктіріп оқыту, орнал, яғни вариативно дейміз ғой, оқушылардың мүмкіндіктерін дамытатын негізгі пәндерді оқыту бірінші кезекте қарастырылмақта. Қазір химия, биология, география сынды пәндер 578 сағат оқытылады. Ал Жапония, Оңтүстік Корея сияқты дамыған елдерде бірнеше пән біріктіріліп, 324 сағат берілген. Алайда халықаралық зерттеу ол елдердегі оқушылардың білім деңгейі жоғары екенін көрсетті. Жаңағы айтып отырған мемлекеттерде көп жағдайда пәндер интеграцияланған, яғни қысқартылған сандары біріктірілген. 4-тен 6 панға дейін болатын болса, бізде Қазақстанда тіпті жоғарғы мынау 8-9 сыныптарда 15-16 панға дейін оқытылады екен. Яғни 2,5 есе көп. Бұл деген жаңағы мектеп оқушысына өте күш түсіретіндігі сөзсіз ғой. 8 жыл бұрын отандық білім беру жүйесі жаңа бағдарламаға көшті. Сол уақытта бірнеше пән біріктірілді. 5-9 сыныпта бұрын былай өздеріңіз оқыған кезде еңбек деген пәні болды, еңбекке баулу деген, және бейнелі өнері деген пән болды, содан кейін жаңа сызу деген жеке пәндер болды. Мына жаңартылған мазмұндағы бағдарламалы 2016 жылдан бастап, бұл пәндер кіріктірілген көркем еңбек пәні болып оқытылып келе жатыр. Өзін өзі тану ол 2022 жылы ол алынып тасталды. Сол пәннің ішіндегі айтылған мазмұны барлық басқа пәндердің мазмұнына кіріктіріліп отыр. Маманның айтуынша, бұл үлкен жұмыстың басы. Алдағы 2 жылда оқытылатын пәндер тізімі сарапшылардың қатысуымен анықталады. Яғни 2026 жылы оқу бағдарламасындағы бірнеше пән болмауы мүмкін. Нұрқанат Қанапе, Абдулхамит Бөлікбаев, 24 кезет. Еуропаның ең биік шыңы әйгілі Эльбрус шыңында адай күйі күмбірледі. Астаналық Алибек Қайырбек шырқау шыңға домбырасын арқалап шыққан. 26 жасағы жігіт Эльбурстың басына бір апта жүріп жеткенін айтады. Асқақ арманын орындауға бекінген әуесқой спортшы биікке жай шықпай қара шанақтан күй төгілді. Қазақ екеніне мақтанды. Алибек альпинист қана емес, музыкамен де әуестенеді. Өзі Құрманғазының адайын әлемге танытқым келеді дейді. Домбыраны бұндай биіктікке көтеру үшін бұл оңай нәрсе емес. Өйткені домбыра өте жеңіл болғандығымен ол сынып қалуы да мүмкін. Әртүрлі жағдайларда болып қалуы мүмкін. Сол себептен домбыраны жақсы қаптап, жаңа рюкзагыма салып, 10 сағаттық жолда қатты сынып, тон қалмасын деп жылы орап салып қойған. Біздің осындай аспабымыз киелі домбыра. Бар екендігін таныстырып, жаңаға біздің күйімізді орындап, әлемге паш етіп таныстырған жөн болған болады. Мария Бравкова әлем чемпионатында жүлдеге ілікті. Қазақстандық ескек есу шебері Өзбекстанның Самарқанд қаласында өтіп жатқан дүниежүзілік додаға қатысқан еді. Ол байдарка мен каноэда ескек есудің 500 метрлік бәсекесінде бақ сынап, ақтық сында үздік үштікті түйіндеді. Алтын және күміс медальді сәйкесінше Украина мен Чили спортшылар жеңіп алды. Отандық спортқа қатысты өзге де жаңалықтармен әріптесім Аслан Қаженов таныстырсын. Аслан, қайырлы таң, сөз кезегі өзіңіз. Қайырлы таң, Динара, рахмет. Алдағы минуттарда жалғастырам. Едіге күміс, Бағдаулет қола жүлдегер атанды. Иордания астанасы Аман қаласында күрес түрлерінен 17 жасқа дейінгілер арасындағы әлем чемпионаты аяқталды. Жарыстың соңғы күні еркін күрес бойынша медальдар жиынтығы сарапқа салынды. Және нәтижесінде қос қазақ баласы жеңіс тұғырына көтерілді. Атап айтқанда 110 келіде бақ сынаған Едіге Қасымбек финалға дейін жетіп, соңғысында америкалық Михаил Жозеп Маккодан ғана ұтылды. Айта кету керек, Едіге былтыр да күміс медаль алған болатын, яғни әлем чемпионатының екі дүркін күміс жүлдегері атанып отыр. Сондай-ақ 2 жыл қатарынан Азия чемпионатында топ жарды. Едігеден бөлек 65 келіге дейінгілер арасында Бағдаулет Әкімжан қола медаль жеңіп алды. Ол кіші финалда грузиялық балуаннан басым түсті. Бұған қоса ұлттық құрама өкілдері қыздар күресінде 3 қола, ал грек-рим күресінде 2 күміс жеңіп алды. Қазақстан Тәжікстан құрамасын ұтты.
футзалдан әлем чемпионатында дайындық қыза түсті. Яғни бірер аптадан кейін Өзбекстанда дүниежүзілік дода басталады. Осы тұрғыда ұлттық құрамамыз бірнеше жолдастық кездесу өткізуді жоспарлап отыр. Атап айтқанда Тәжікстан, Аргентина және Иран құрамаларымен жолықпақ. Бүгінге дейін Тәжікстан құрамасымен екі рет кездесті және екі Рикардо Кака баптайтын жігіттер жеңіске жетті. Соңғы матч демалыс күні ұйымдастырылды және Қазақстан құрамасы 4-3 есебімен басым түсті. Жерлестеріміз арасынан Арнольд Кнауп, Жуниор Дуглас және Азат Валиулин мергендігімен көзге түсті. Тіпті Азат дубльдің авторы атанды. Ұлттық командамыз Астанадағы жаттығу жиынын жалғастырады және алдағы күндері дәл осылай Иран құрамасымен қос матч өткізу керек. Ал Аргентинамен кездесу Алматы қаласында болады. Одан кейін нақтырақ айтқанда 10 қыркүйек күні Өзбекстанға аттанады. Бұл енді Қазақстан футбол федерациясы, жалпы Қазақстан ұлттық құрамасы 42-тің 14-ті бастауын алатын әлем чемпионатына оқу-жаттығу жиындары. Қазақстан өзінің қарсыластарын анықтады. Соған сәйкес олардың ойын стиліне келетін командаларды жолдастық кездесулер сериясына шақырды. Алғашқысы Тәжікстан, артынша 29-31 Иран мен және Алматыда 8-ші 42 күні Аргентина мен балуан шолақты ойнады және бір жабық ойнады. Жасырын түрде оны кейін сіздерге айта жатармыз. Динара, менде бар ақпараттар әзірге осындай, сөз кезегі өзіңізде. Рахмет, Аслан. Спортшыларымызға тек сәттілік тілейміз. Біз жалғастырайық. Ресейде қазақтың ұлттық киімін киген қуыршақтарға сұраныс көп. Мұндай ойыншықтар осы елдегі Киров қаласындағы фабрикадан шығады. Кәсіпорын қуыршақтың 400 түрін жасайды. Солардың 30-ға жуығы қазақтың ұлттық киіміндегі ойыншықтар. Жақында суретшілер жаңа дизайн ойластырған, енді фабрика өкілдері қызығушылық танытқандар саны одан да арта түсетініне сенімді. Других народов. Біз өзге ұлттардың қуыршақтарын да жасап шығарамыз. Олардың киімдерін, түрлерін, материалдарын өзгертіп, жаңартып отырамыз. Бүгінде этно топтамасына әсіресе балабақшаларда сұраныс жоғары. Өйткен онда халықтар достастығын нығайту, өзге елдермен танысу бағдарламалар бар. Балалар үшін қуыршақтарға қарап, өзге ұлттардың мәдениетімен, салт-дәстүрмен танысу әлдеқайда қызығырақ өтеді. Құрметті көрермен, әзірге айтарымыз осы. Келесі эфирде кездескенше.